Үстіміздегі жылы қыркүйектің 16-шы және 21-шы жылдыздарының аралығында Алматы қаласында 9-шы халықаралық Еуразия кинофестивалі өтеді. Бұл жылы кинобәйгеде әділдік ететін қазылар құрамы ерекше болмақ. Фестиваль тарихында тұңғыш рет қазылардың төрағасы әйел режиссер. Конечно, у нее самая знаменитая картина — это «Пианино» 98-го года. Значит, и вообще это единственная в мире женщина-режиссер, которая обладает золотой пальмовой ветвью, Оскаром, ну и в частности, так сказать, там, серебряным львом Венецианского фестиваля. То есть это очень, очень авторитетная, как бы, женщина. Второй вот человек, который тоже вот, ну, лично мне очень дорог, и мне кажется большим достижением, что к нам прилетит «Бриллиант Мендоса», потому что это филиппинский режиссер, который, ну, на мой взгляд, он один из самых лучших сегодня в Азии. Аталмыш шарадағы қарқында дамушы қазақ киносы бағдарламасының орны бір төбе. Евразия фестивалінің Қазақстан үшін ең маңыздысы – отандық киноны дамытып, оны әлемдік аренаға шығару. Алайда бағдарламаға ұсынылған фильмдердің арасында саны бар, сапасы жоқ картиналар да көп екен. Тут пришлось 5-6 картин отсеять, потому что даже сказал, это не кино. Это не уровень. Мы не можем поддерживать и не можем пропагандировать самодеятельность. Фестиваль ұйымдастырушылары тосын сый жасағысы келді ме, немесе үлкен экранның танымал жұлдыздары Қазақстанды менсінбейді ме? Қалай болғанда да фестиваль президенті арнайы қонақтардың атын әлі жария ете қоймады. Гостей, там звезд и так далее. Я думаю, мы подробнее на этом будем говорить при следующих пресс-конференциях. Қиындықтарға мойымай, фестиваль аясында игі істер жасалынған екен. Қазіргі уақытта ең бастысы іс-шара бағдарламалардың уақытылы әрі толық дайын болуы. Ермек Аманшаев бағдарламалардың барлығының сақадай сай екенін айтып көндірді. Самое главное, что сегодня конкурсная программа сформирована. Мы официально уже объявляем, что 12 картин отобрано, формированы основные конкурсные программы, внеконкурсные программы. Отандық туындылар бәйгеде қандай орынға табан тіремек? Фестивальге қойылған үміттер ақтала ма? Және қандай әлемдік жұлдыздармен көрерменді қуантады? Осы жаңалықтардан тыс қалмау үшін фестивальдің қонағы болыңыздар.